10-Tamız Kazak'tın bas akını Abay Kunambayoğlu'nun tuğan günü. Olu tulğanın töl merekesine oray, oblıstık kitapxanada Abay Danalıqtın Dara Şıñı attı mədeni iş-şara uyumdastırıldı. İnteraktivti ädebi inklüzivti baspa alğan körme qala tırğındarı üşin kün boyu jalğasadı. Ұлы ойшыл кемеңгер ақын Абай Құнанбайұлының шығармалары мен ұл туралы жазылған кітаптар көрмеге келушілердің көзайымын айналды. Абайда білмейтін қазақ жоқ, дегенмен ақынды танып білемін, шығармаларынан ой түйемін деген азаматтар да басым. Бүгінгі шарада Абай сіз үшін кім деген видео сауалнама арқылы қала халқының танымына зерттеу жүргізілмек. Бұдан бөлек сөз жұмбақтар, мозаика құрастыру, ақынның сүйіп ойнаған ойындары тоғыз құмалақ, асық, шахмат ойындарынан жарыс өтеді. Bizim şimdi en basta ұсынарымыз, басты байлығымыз, өніміміз, әрине кітап. Сондықтан да кітап көрмесін ұйымдастырып, Абайдың өміріне, шығармашылығына арналған. Балаларға қалай оқытуға болады Абайды? Оның да жолын тапты. Біздің кітапханашылар, мына кітапхана еріктілерімен, волонтер дейміз ғой, оқырмандармен бірге отырып, біздің кітапханашылар, мынау міне тактильді кітаптар деп аталады, яғни тоқу арқылы жасалынатын кітаптар, осындай кітаптарды жасап шығарды. Қазір енді уақыт дегеніміз, мен өзім бәрі жерде айтам, алтыннан қымбат валюта деп, уақыттар сондықтан да балаларға келдіме тез-тез тауып алу керек. Бұл кітап Абайдың төрт мезгілге арналған өлеңдерін қамтыған. Кітапхана қызметкерлері атап өткендей, шара әр оқырманның өз талантын паш етуіне де мүмкіндік беретін алаң. Ашық аспан астында өткізіліп жатқан көрме жанында жастар әлем елдерінің түрлі тілдерінде ақын өлеңдерін құбылта оқуда. Абайдың әуелде бір суық мұз ақыл зерек өлеңін қытай тілінде оқып беремін. Оның қытайша атауы «Цин джин ши куай лен бин джи ю джи хуэй». «Цин джин ши куай лен бин джи ю джи хуэй». «Вен юэн лэ хун шын дэ шы хо жэ син». «Вен джен хэ ан мин дэ джен рэн бин син». Күн ұзаққа жоспарланып отырған шара Абайға арналған бейне баяндар мен қысқа метражды фильмдерді де қамтиды. Бұдан бөлек қаламыздағы ерекше есім иесі ақынмен аттас азаматпен кездесу ұйымдастырылмақ. Абайды поэзия пайғамбары ретінде танып, еңбек демалысына шықса да зерттеумен айналысып келе жатқан жандардың бірі ерікті Қатиза Байбазарқызы. Абай кім? Абайды біз бір сөзбен айта алмаймыз. Sultan Mahmud Aytbaqışı Abay'da oku. Derim be dese, Abay os poeziyanın paygambarı dep İsrail Saparbay'da aytkan edi. Şakarımnın özü, kezinde qazı atam kor zamanda ömür sürdi. Yani so, kor zamanğa kor bolıp ketti. Aytpışır o kişinin bedeli men bilimi bükül şakar, bükül älemge ayan bolatın adam etti. Bırak Şakarımnın ulu ökünüşü kadar orındaldı. Sebebi Abay'dı bilmeydim. Tört kez dünyada eşkim jok tövbe bolar. Әр жылы тойланар Абай күні биыл да осылайша салтанатты түрде жалғасын табуда. Басты мақсат ұлы ойшылдың атаңның баласы болма, адамның баласы болу өсиетін жастар көкірегіне ұялату. Назирада Хисаин Сәттібаев, Алтай ақпарат.